Жазғы демалыс басталысымен көше кезіп, саудамен айналысатын мейрамханаларда даяшы болып жүрген жасөспірімдерді жиі кездестіреміз. Мамандар жылдан жылға еңбекке араласатын жастар көбейіп, нәпақа табу үшін ауыр денсаулыққа қауіпті жұмысқа баратындар да бар деп алаңдап отыр. Біріккен ұлттар ұйымының дерегіне сүйенсек, әлемде 73 миллионнан астам бала қауіпті еңбек түрімен айналысады екен. Ал елде кәмелетке толмағандардың еңбек ету құқығы қаншалықты сақталып жүр? Ақша табамын деген балаға қандай жұмыспен айналысуға болады? Тілшіміздің бейне материалында. Қазіргінің балалары жастайынан ақша табудың жолын іздеп тұрады. Демалысын тиімді өткізуді қалайтын әрі өз қажетіне қаражат тапқысы келетін оқушылар түрлі салада өзін сынамақ болады. 17 жастағы Азатта еңбек жолын дәл осылай даяшы болып бастаған. Жасөспірім оқумен жұмысты қатар алып жүр. Жақында ол еңбек келісім шартына қол қойып, ресми түрде әлеуметтік қызметкер атанды. Школьное время я работал неполный рабочий день. Мектеп уақытында мен жарты жұмыс күн істедім. Бірақ мектепті бітіргеннен кейін 8 сағаттық уақытқа көштім. Мен қазір өзімді қоғамның бір бөлігі ретінде көріп, өз керегіме ақша тауып жүрмін. Қазірше жалақым 30 айлық есептік көрсеткіш. Мен Инстаграм жүргізіп, кейбір заттарды жеткізумен айналысам. Баланы мектеп жасынан еңбекке баулыған дұрыс, бірақ олардың қауіпсіздігіне кей жұмыс берушілер селқос қарап, жазатайым жағдайларда болып жатады. Заң бойынша жасөспірімдерге атом электр станциялары, цемент өндірісі, электр энергетика салаларында жұмыс істеуге қатаң тыйым салынады. Кәмелетке толмағандардың екі қолға бір күрек табуына мүмкіндік жасау үшін 2021-2025 жылдарға бағытталған кәсіпкерлікті дамыту ұлттық жобасы жүзеге асып жатыр. Ол үшін еңбек етуге ниетті жастар жұмыспен қамту орталықтарына барып өтініш қалдыруы керек. Үкімет тарапынан негізі жақсы мүмкіндік жұмыс берушілерге де, жұмыс іздеп, жұмыс істегісі келетін адамдарға да, егер бізге сондай орындар тағайындалып, сондай орындар беретін болса, біз тығыз жұмыс істеуге, кәмелет жасқа толмаған балалармен тығыз жұмыс істеуге дайынбыз. 30 айлық мөлшерінде 12 ай жұмыс істейді, қолма-қол ақшаларын алып отырады. Бұғанасы бекімеген балаларды еңбекке тартпас бұрын жұмыс беруші денсаулық сақтау басқармасы мен еңбек және әлеуметтік қорғау департаментінің келісімін алуы шарт. Келісім шарт 16 жасқа толған азаматтармен ата-анасының жазбаша рұқсаты арқылы жасалады. 12 маусым халықаралық балалар еңбегінің ең нашар түрлерімен күрес күні болып саналады. Оның ішіне мысалға айтатын болсақ, базарларда ауыр жүктер таситын балалар, немесе көшеде көлік жуатын балалар, тіптен құлдықта ұстайтын кейстер болып жатады. Енді Қазақстан бізде балалар құқығын қорғау конвенциясына және де бірқатар халықаралық факультативті хаттамаларға қол қойған болатын. Бұл біздің еліміздің осы құқықтық нормативті актілердің нормаларын сақтауды талап етеді. Еңбек кодексіне сәйкес келісім шарт 16 жасқа толған азаматтармен ресми түрде жасалады. Алайда 14-15 жастағы жасөспірімдерде шығармашылық мамандықтарға тұра алады. Еңбек комитетінің мәліметіне сүйенсек, кәмелетке толмағандардың құқықтарын қадағалау үшін мониторинг жүйелі түрде жүргізіліп отырады. Сонымен қатар қазіргі таңда сенім телефондары да бар. Аталған іс-шаралардың нәтижесінде 2022 жылы еңбек заңнамасы бұзушылықтар анықталды. Бұл жерде үш факт. Бұл Атырау облысы, Қарағанды облысы және Шымкент қаласы. Сонымен қатар 2023 жылы бір факт Алматы қаласында орын алды. Бұл жерде азаматша 2005 жылғы даяшы болып жұмыс жасаған. Ойын сауық кешенінде. Еңбек министрлігінің ақпаратына сүйенсек, жуырда кәмелетке толмаған азаматтарға рұқсат етілетін жұмыс тізімі әзірленіп, қазір мүдделі мемлекеттік органдармен қарастырылып жатыр. Әйгерім Пернебек, Ернат Болатбек, Алматы телеарнасы.